Аблязов, вернись! Аблязов, вернись на родину! Аблязов, вернись! Аблязов, елге орал. Алматыда осындай акция өтті. Өздерін күл жастар атынан деп атаған 6 студент Франция елшілігінің алдында көгершін ұшырды. Ондағы мақсаттары Мұхтар Аблязовты елге қайтару туралы талапты Парижге кептірлер арқылы жеткізу. Дегенмен жазғы демалыс кезінде студенттердің басты саяси тақырыптарының біріне бұлайша белсене қалуы көпті таң қалдырды. Инициаторы сами молодежи, сами по своей воле, молодые люди собрались и вот хотели вот поддержать, вот как-то чем-то повлиять на эту ситуацию со стороны молодежи. Мұхтар Аблязов Украинаның сұрауымен шілденің аяғында Францияда тұтқындалған болатын. Экстрадициялау мәселесі қаралғанша, оны 40 күнге абақтыға жапты. Аблязовтың ұлы Мадияр болса, әкесіне қарсы өтіп жатқан шараларға қынжылысын білдіреді. Елдегі өз замандастарына Facebook әлеуметтік желісі арқылы былай деп пікірін жеткізді. Әдетті ақкөгершінде үйленген жас шыбайлар өз одақтары туралы көкке хабарлау үшін ұшырады. Бұл қыз көне заманнан бері бейбітшілік пен ізгіліктің және махаббаттың белгісі болып саналады. Кінәсіз адамды азап пен өлімге жендеттердің қолына беру үшін оны ұшыру адамдыққа жатпайды. Олардың да ата-анасы бар. Мен шын көңілден менің ата-анамның тартқанын олар көрмесін деп тілеймін. Қоғамдық саяси өмірде елеусіз жүрген ұйымдар мен азаматтардың Аблязов тақырыбында кенеттен белсене кетуі бірінші рет емес. Бір апта бұрын тағы бір топ Аблязовты қайтарамыз ұйымын құрды. Неге Бостондағы қазақстандық студенттерге араша түспейді? Рахат Алиев пен ағайын Дарысқалиевтарды емес, неге Аблязовты қайтарғысы келеді? Бұны су жаңа ұйым мүшелері былай түсіндіреді. Біз Қазақстанның гүлденген, демократиялық, құқықтық мемлекет болғанын қалаймыз ғой. Сондықтан да ана жақта заңдық тұрғыда шешілген дұрыс. Егер шешілсе, содан кейін оларды қайтар деуіміз мүмкін. Әбілязовты қайтаратындар осылай дей тұрғанымен, Франциядағы процестің де заңдық тұрғыдан әлі шешілмегеніне көз жұма қарайды. Ал кеңестік кезеңде ұлтшылдығы үшін қудаланған диссидент Қасен Қожахмет бұндай қоғамдық қаралаулардың сол қызыл заманға тиесілі екенін айтады. Ол кезде де зауыт комбинат жұмысшыларын осындай мақсаттарға қолдану орын алған. Ал тіпті студенттерді өзін тұтқындауға жұмылдырғанын еске алған қоғам қайраткері ондайлардың болашағы жарқын деп мысқылдайды. Ұстап берген сол кездегі Завет институттың студсоветінің бастығы екен, Ерболат Алиадинов деген. Мен ұстап берген үшін КГБ-дан магнитофон сыйлық алыпты кейін. Тура сол мен ұстағаннан кейін Жұмабек Шажабаев сонда оқып жүрген. Ол қазір айттым ғой, мына Ұзынағашта әкімінің орынбасары болыпты, қазір мына фабричныйда әкім болып отыр. Мұхтар Аблязовтың экстрадициялануына қарсы қоғам белсенділері болса, аталмыш акцияларды билік тапсырысы деп бағалауда. Алаңда сөйлеп тұрған марқұм Заманбек Нұрқаділовке бильярд шарын лақтырумен 2005 жылы біріккен оппозицияға қарсы Шымкентте Жабай Арманның қолымен жасалған арандатулар бұл технологияның бұрыннан барын көрсетеді дейді.